Ассалаумағалейкум, бауырлар. Біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Инстаграмда опрос жүргізуге болады. Енді историяға қалай кіреді, оның бәрін айтпай ақ қояйын, қалай фото салады. Толығырақ тоқталмаймын. Так, осы жерге бассаңыздар, одан кейін опрос дейміз. Мен опрос көріп отырсыздар. Ең ортада тұр опрос. Осы жерге опрос жүргізесіздер. Кез келген ойлап табыңыз. Енді көбіне жұлдыздар опрос жасап атады. Бірдеме деген сіз өз фантазияңызбен. Мен тіпті не өлейтін тауы алмайдым артық фотоға. Так, осылай қойдым, я жоқ, яғни үстіне басасыз, да неге дегенді өшіріп тұрсайсыз, нет дегенді өшіріп тұрсайсыз. Так, арғарай көрігі бұл атыр, Роналду спорттікте ойнады ма, я жоқ болды. Өшіріп басасыз, сіздің подписчиктеріңіз көре алады, ваша история дегенге басамыз. Құрметті менің сүйекті көрерменім, өтініш сенен, біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін мен Инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын. Сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Постке Асан Төменгі пробел Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Instagram арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін, бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.